оралда күннің күрт жылынып көп мөлшерде қар суы жиналуы салдарынан ауыз су жеткізу тоқтады тіршілік нәрімен қамтуға жауапты кәсіп орын мамандардың айтуынша қалада қарғын суды ағызып жіберетін арнайы кәріз жүйесі жоқ ал тоқтаусыз ерген қысу ылғи осы кәріз құбырларымен аға бастайды сол себепті кәріз желілеріне түсетін салмақты азайтуға тура келген қалада жеті мектеп пен қатар үйдің ауласына және әлеуметтік нысандардың аумағына су жайылған қазіргі уақытта қаладағы барлық күшпен құралдар жағдайды реттеуге жұмылдырылды су тасқыны кезеңіне байланысты жедел желі іске қосылды Ерген связи интенсивным қар суының бәрі кәр жүйелерін толтырып жатыр мұндай жағдайда сорғы станциялары өз жұмысын толық көлімде атқара алмайды сондықтан бұл ғадамға амалсыз бардық суды тек кестемен беріп жатырмыз яғни таңертең түсте және кеште тек екі сағатқа ғана қосып отырмыз бірақ қазір жағдай тұрақталып келеді кәріз коллекторларында судың деңгейі төмендеп жатыр ертеңнен бастап суды тоқтаусыз деп сендіремін